Енді мәдени жаңалықтарға ойысақ, Жыңғылдауында мектеп-интернат түлектері бас қосты. Рухани мәдени шара Маңғыстау ауданының 95 жылдығына орай ұйымдастырылды. 62 жылдық тарихы бар оқу ордасынан талай қазақ баласы қанат қаққан еді. Сөз бен саздың 72-ші ән жергешінде сол аға буын өкілдері жастарға үлгі өнеге көрсетті. Сәду Нұрниязұлы атындағы мектеп-интернаттың іргетасы 1961 жылы қаланды. 62 жылдық тарих бар білім ордасынан талай таланттар түлеп ұшқан. Қамқоршы қара шаңырақ атты шарада сол азаматтардың бірлігі бас қосты. Ұрпақтар сабақтастығы ұлықталды. Аға буынмен бүгінгі ұрпақ жүздесті. Алтын ұя туралы ұмытылмас естеліктер айтылды. Мектептен қанат қаққан алғашқы түлектер де арнайы келді. Талай тарландар өткен мекен сондай ауыл ғой бұл енді. Маған өте ыстық көрінеді, себебі 1965 жылы осы жердегі осы мектеп-интернаттың қазіргі алғашқы түлегіміз. Маңғыстауда бір екі ауыл маған қымбат болса, соның бірі Жыңғылды ғой. Себебі балалығым өткен 8 жыл Тарастың мектебінде оқыған осы жерде. Жақсы адамдармен, жақсы адамдардың осы жерден дәм татып, жақсы адамдардың тәрбиесін алып осы жерде өстік. Осы ән күйінде, сән күйінде, осы күйінде қала берсін ауыл, жақсы күйінде, заманымыз тыныш болсын. Оқу ордасының ғимараты 9 жыл бұрын жаңартылды. Бүгінде оқушылардың алаңсыз білім алуына барлық жағдай жасалған. Мұнда қазір 130-дан астам бала білім алып жүр. Мұғалімдер оларды спорт пен өнерге баулып келеді. Ұжым халықаралық додаларға қатысудан да кенже қалған емес. Интернат ұстаздары рухани шара өткізуде ұлттық құндылықтарды дәріптеуді бірінші орынға қояды. Мектебімізде талантты оқушылар аз емес, бар. Осы бүгінгі талантты түлектердің жолын жалғап келе жатқан ақындық жолда жүрген оқушыларымыз бар, жас ұрпақ тәрбиелеп отырған бүлдіршіндер болашақта осы ұлттық құндылықтарымызды, қасиетті қазақтың қара домбырасын ұлықтап, салт-дәстүрден алыстамай, мына біздің қара шаңырақтан, сәду мектебінен түлеп шыққан әр буындағы тұлғалармен кездесу сәті міне бүгін сәті түсіп өтіп жатыр. Қуаныштымын. Сөз бен саздың 72-ші концертінде Роза Айдарбаева, Жеткізген Сейітов, Қайрат Манаш сияқты азаматтар ән мен жырдан шашу шашты. Білім алушылар үшін көрме де ұйымдастырылды. Мөлдір Батырбаев, Бауыржан Ниязқұл, Дидар.